Еліміз аман болып, елордамыз көркейе берсін. Бұл ғасыр жасаған кейуананың ақжарма тілегі. Астана күні мейрамы Қостанайдағы Утиновтардың шаңырағында 100 жасаған ананың туған күнімен тұспа-тұс келді. Қос бірдей мерекені тойлаған әулеттің қуанышын біздің тілшіміз де бөлісіп қайтты. Құсни Утинова бүгінде немере шөберелерінің санынан жаңылған бақытты әже. Ұрпақтары Астана күні 100 жасын тойлап отыр. Десекте Құсни әже талай қиыншылықтарды бастан өткерді. Азамат соғысы жұт кәмпеске аштықты көрді. Ұлы Отан соғысы басталғанда жұбайы алғашқылардың бірі болып майданға аттанып 46 жылы бірақ оралды. Нәубет шақтарда маңдай терін төгіп отбасының ұйтқысы болған анасының осы күнге аман есен жетіп халқына береке тілегеніне ұрпақтары шүкіршілік қылады. Назарбаев президентіміз сөйлегенде риза болып отырады. Осы кісінің арқасында біз осындай жақсылыққа жетіп отырмыз деп батасын беріп отырады. Содан енді Астана қаласын көрсеткенде сразу бірден таниды. Мынау Байтерек қой, мынау Астананың ортасы қой, естиді ғой енді телефон. Құсни әже 11 құрсақ көтеріп, соның 8-ін аман жеткізді. Сол үшін тәуелсіздердің алтын алқасын тақты. Анамыз денсаулығын күтіп, жан баққан адам емес, колхозда қара жұмыс атқарды. Ұзақ жасауының сыры бейнет қорлығында дейді балалары. Ол немере шөберелерін үнемі еңбекке баулыды. Туғаннан әжем қолында болдым. Біз таңертең тұра сала әжемді көрдік, кешке жатқанда әжем көзімнің алдында әжем сүйретті, бауырмалы болып еңбекке үйретті. Құсни әже 18 немере сүйіп 25 шөбересінің қолынан су ішті. Ең кенже шөбересі Асқар мен екеуінің арасы тұп-тура 99 жыл. Өткен ғасырдың қиындығын көп көрген кейуананың тілегі тек қана тыныштық пен татулық болсын дейді. Қазақстанымыз жасай берсін, жамандық көрмесін ешқандай. Аспанымыз ашық болсын, заманымыз тиш болсын. Бүгін еліміз бойынша үлкен мереке, ал Утиновтар шаңырағындағы шаттық тіпті еселене түскен. Ұрпағыма менің жасымды берсін, бейнетімді бермесін деп тілейді ғасыр жасаған Құсни ана. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.